Адам амал жасамай тұрмайды. Бүкіл амал. Мысалы, мешіттің өзіне. Әрдайым жаңа ниетті қадағалау керекпіз мына хадистен кейін. Сөйткені пайғамбарымыз сасам айтады. «Мән әтәл мәсджид әли шейін фәхуа қаззуху» дейді. Мына сөзді қара. Кім мешітке не үшін келсе, тапқан үлесі сол дейді. Тіпті мен бесін намазына оқуға келдім мешітке. Бірақ бесін намазымен бірге бір кісімен жолығу керек едім. Бір мәселені сөйлесу керек едім. Жаңағындай бір сауда мәселесі ме, тағы бір мәселе ме, әйтеуір бір. Сөйтіп бесінді оқиым, ол кісі келмей қалды дейік. Бесінді оқыдым, бесіннен кейін маза таппай қойсам, қайда жүр анау, келмеді ғой дегендей нәрселер айтып отырсам, мен сол үшін келгем. А бесіннен кейін оның келген келмегені маған ауа райы өзгертпесе, альхамдулилла деп, мен бесін үшін келгем. Сондықтан ниеттер құбылып тұрады. Сізге тапсырылған ол ниет, мынаны қадағала деп. Омар айтады ғой, осы ниеттен қиын нәрсе көрмедім дейтін мен өмірінде, құлып кете береді. Жөнделуге ең жаңағы, тәрбиеге ең алынатын нәрсе осы ниет екен дейді. Сонда бұл хадистің бізге беретін бірінші пайдасы, мақсатыңды, түпкі мақсатыңды бекітіп беріп отыр. Алла елшісі, ақырет. Екінші нәрсе, салиқалы амалыңызға қанша күш жұмсалса да, қанша уақыт кетсе де, шариғатқа сай болса да, қандай әдемі дизайнда болса да, ол әлі түк шешпейді. Оның іргетасы болып тұрған ниет сол шешеді. Сондықтан ниетіңіз, салиқалы ғұламалар айтқандай, тағаллямун ниета фа иннаха аблағу минал ғамали дейді. Ең бірінші ниетті үйреніңдер, ықыласты, өйткені ол амалдан да маңызды дейді. Әйтпесе, амалдарымызды жоғалтып алуымыз мүмкін.